Ассаламу-алейкум. Сіздермен бірге ауылдың жігіті Жанбек. Бүгін контент бір пайдалы тәлімгерлік контент болады. Яғни 6 өрім үйренетін боламыз. Яғни қалай 6 өрім өру керек екенін көрсететін боламын. Яғни 6 өрім арқан өруге болады, қамшы өруге болады. Ол үшін бізге 6 дана жіп керек. Менде қазір жіп 6 жіп бар ғой, әртүрлі түсті. Басын бекітіп қойдым, ыңғайлы болу үшін. Қазір енді осыны өреміз. Яғни бізде міне 6 жіп бар. Осылай 3 жаққа бөлеміз. Оң жаққа, сол жаққа. Осылай әдемілеп бекітіп аламыз басын. Ыңғайлы. Ортада оң жаққа жіпті аламыз да, кетіп солдың үстінен өткіземіз. Міне былай кетті. Сол жақтан аламыз да, сол жақта жіпті ортада үстінен өткіземіз. Бір, сосын мынаны оң жақта екінші жіпті сарының астынан, сосын ортадағы көктің үстінен өткіземіз. Осылай, сонымен жібіміз екіге айырдық. Ортасынан бастап өріп кеттік. Үшеу кетті. Одан кейін сол жақтағы шеткі жіпті аламыз. Мына екеуін бөлесі аламыз. Сол жақтағы шеткі жіпті айналдырып, астымен айналдырып кіреміз. Оң жақтағы шеткі жіптің алдынан шығарамыз, оң жақтағының алдынан шығарамыз. Мына екеуін сол жақтағын жібермейміз шатаспау үшін. Шықты. Сарының үстімен көктің астымен кететін. Сосын тартып жібереміз, бөліп аламыз. Одан кейін оң жақтағы шеткі жіпті астымен әкеліп, сол жақтағы жіптің алдынан шығарамыз. Мына оң жақтағы екі жіпті ұстап тұрамыз. Алдынан шығарамыз. Содан мына қызылдың үстінен, ортадағы қызылдың астынан өткіземіз. Бөліп жібереміз. Сосын жаңа тартып қоямыз. Сосын қайтып сол жақта. Бізде яғни 6 өрімде ортасын шығарғаннан кейін тек екі шетімен өретін боламыз. Сол жақтағы жіпті, шеткі жіпті астымен әкеліп, оң жақтағы шеткі жіптің алдымен шығарамыз. 1, 2 кетеді, тартамыз. Яғни есептейміз. Оң жақтағы шеткі жіп, мына екі жіпті ұстап қаламыз, шатаспау. Оң жақтан шыққан жіп астымен айналып келеді. Шеткінің алдынан шығады. Біреуін үстінен ортаның астына келіп, қайтып оң жаққа қайтып келеді. Тартқын. Яғни шеткі жіп сол жақтан шықты ма, сол жаққа қайтып келу керек. Енді сол жақты аламыз. Астымен әкелеміз. Оң жақтың шеткісін алдымен шығады. Көктің үстімен, ортаңғының астымен. Қайтып сол жаққа келді. Яғни бізде әр жіп өз жағына қайтып тұрады. Бізде әдейі түрлі түсті қылып алдым. Яғни үйретуге оңай болу үшін. Біз жақта сол жақта екі көк пен сары бар. Оң жақта бізде екі қызыл мен бір жасыл бар. Мыналар әрдайым оң жақта болады, мыналар әрдайым сол жақта болады. Оң жақтағы көкті қайтып сол жақтың шеткісін алдынан шығарамыз. Ортадан өткіземіз. Біреуін үстімен, ортаның астымен қайтып көрінді. Көк қайтып оң жаққа қайтып көрінді. Қызыл шеткі астымен айналдырып көреміз. Сол жақ, оң жақтың шеткінің алдынан шығады. Біреуін үстінен, ортаның астына кіреді. Сосын бейтіп тартып тұрамыз. Яғни нығыздап тығызы болсын деп. Яғни шатаспаймыз. Сол жақтан келді, енді оң жақтан өткіземіз. Сол жақтың алдынан шығарамыз, ортадан өткіземіз. Кері айтады. Сосын сол жақтағы астымен кетті. Оң жақтың алдымен шығады, ортадан өткіземіз, шығып тартамыз. Яғни бізде әрдайым екі шеткі жіп жұмыс істейтін болады. Яғни бұл 6 өрім. 6 өрімнен, яғни дөңгелектен төрпішті болса. 6 өрім бар. 8 өрім дейді, 12 өрім дейді, 16 өрім. Одан кейін 4 өрім, 5 өрім дейтіндер бар. Құдай қаласа оларды да өтетін боламыз. Шеткіні алдық. Сол жақтан әкелеміз. Алдынан шығарамыз, үстімен, астымен, ортаның астымен кетеді. Оң жақ айналдырамыз.
үстімен тартып отырамыз теңестіріп. Былай енді еш қиындығы жоқ. Басын дұрыс шығару, содан кейін ретімен кету. Ретімен кете береді. Сол жақ, оң жақ, сол жақ, оң жақ. Сол жақ, біз сол жақтан басады, оң жақтан аяқтаймыз. Сол жақ кетті. Одан кейін оң жақ кетеді. Осылай айналып тоқи береміз. Егерде қателесіп кетсеңіз, оң жақ па, сол жақ па деген сияқты. Егерде оң жақтағы ортадағы жоғарыда тұрса, онда оң жақ кетеді деген сөз. Оң жақты айналдырамыз. Сол жақтың астынан шығады. Ортадағы жіптің астына кету керек қой. Қараймыз, ортадағы қай жіп жоғарыда тұр? Үшке қой. Ортадағы жіп, сол жақтағы жоғары тұр ма? Онда сол жақтағының кезегі деген сөз. Сол жақтағы жіпті аламыз, астына өткіземіз, былай түсіреміз. Болады, кейін тоқып қайтады адам, есінен жаңылса ұмытып кетеді. Біраз сол жақтан әкеліп, тағы да сол жақтан әкеліп, ұйқаспай қалады да бір жер. Сондықтан қараймыз. Ортадағы қай жіп бетінде тұр? Ортада екі жіп қой. Мынау оң жаққа кеткен жіп жоғарыда да, мынау астыға кетті. Яғни жоғарғысында тұрған жақтың кезегі деген сөз. Оң жақ жоғарыда тұр, оң жақтың кезегі деген сөз. Оң жақтан астынан әкелеміз. Сол жақтың астынан шығарамыз. Ортаның астымен кетіп қалады. Сол кезде сол жақтың жібі жоғарысына шығады. Сол жақтың кезегі деген сөз. Осылай кете бересіз. Егер жаңылыс көтсеңіз, еш алаңдаудың қажеті жоқ. Міне бізде сонымен 6 өрім аяқтадық. Алты өрім осындай міне әдемілеу үшін болады. Яғни былай түп бұрыштылау сияқты болып келеді дөңгелектен қарағанда. Дөңгелектен үшін мынау қаттылау жіп, жұмсақ жіп керек. 8 өрімнен дөңгелектен шығу керек. Үйдің жарығы аздауықтың жалпы міне қамшыға да осылай өреді. 6 өрім, 8 өрім, 10 өрім, 12 өрім бар. 16, 12, 8, 6, 5 бар, 4 өрім бар. Негізі 5 өріммен аяқтайды, 5 өріммен. Былғарыдан немесе қайыстан өрейді. Келесте былғары қайыс болып жатса, сол өріп көрсетемін. Мынау 6 өрім дейтін осы. Егер ұнаса лайк басамыз, пікір қалдырамыз, және жақындармен бөлісеміз, арнама жазыламыз. Келесі кездескенше саламатта болайық.